жалғастырамыз өткен тәулікте атырау облысының тоғыз жүз отыз төрт тұрғыны коронавирус инфекциясына қарсы екпе алды оның ішінде медицина қызметкері педагог полиция қызметкері студент жабық мекеме қызметкерлері құқық қорғау органдарының қызметкерлері мемлекеттік қызметкерлер созылмалы аурумен ауыратындар жергілікті тұрғындар бар бірінші ақпан мен он екінші сәуір аралығында спутник ви бір компонентімен тоғыз мың отыз жеті адам вакцина қабылдады олардың екі мың сегіз жүз жетпісі толық екпе алып болған және осы күнге дейін денсаулықтарын байланыста шағым түспеген атырау облысының әрбір тұрғыны коронавирус инфекциясына қарсы екпені өз еркімен ала алады ол үшін тіркелген жері бойынша емханаға өтінішпен баруы қажет сондай ақ айта кетерлігі тоғызыншы сәуірде аймаққа сегіз доза вакцина келген